Аэропортта ұшақтың келуін 880 жолаушы күтіп отыр. Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Бұл біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы математикалық сауаттылықтың есебі. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әсет Амангелді Умарович. Есептің шартын толық оқиын. Аэропортта ұшақтың келуін 880 жолаушы күтіп отыр. Жолаушылардың 65% ересек адамдар. Қалғаны балалар. Осы мәліметтерді пайдалана отырып, төмендегі бағандарды салыстырыңыз. А бағаны балалар саны, Б бағаны 300. Ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы келесі түрдегі 5 жауапты ұсынып отыр. Осының ішінде бір жауап дұрыс, біз сол дұрыс жауапты табуымыз керек. Яғни бізде Б бағанының сандық мәні белгілі, А бағанының сандық мәнін тауып, екі бағандағы сандарды салыстыру керек. Сонымен есепті шешуге кірісеміз. Барлығы 880 жолаушы бар. Жолаушылардың 65% ересек адамдар. Қалғаны балалар. Бізге балалардың санын табу керек. Себебі А бағанында балалар саны деген. Бізде барлығы 100%. Оның 65% ересек адамдар. Қалғандары балалар. Яғни 100%-дан 65%-ды азайтамыз. Сонда балалардың саны барлық жолаушылардың 35% болады. Сонымен балалар жалпы жолаушылардың 35% құрайды. Әрі қарай біз балалардың санын табуымыз керек. А санының Б пайызы неге теңдесе, А-ны Б-ға көбейтіп 100-ге бөлу керек. Бізде 880-нің 35% табу керек. Олай болса, балалардың санын x деп алатын болсақ, тең болады. 880-ді 35-ге көбейтіп 100-ге бөлеміз. Нәтижесінде 308 деген жауап шығады. Сонымен А бағанында балалар санын тұру керек. Біз балалар санын таптық. 308-ге тең екен. А бағанында 308, Б бағанында 300 деген санын тұр. Салыстырамыз. Әрине 308 300-ден артық, үлкен. Олай болса есептің жауабы А пункті. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездесетін бір есепті толығымен талдадық. Бұл жерде пайызға және сандарды салыстыруға берілген есеп екен, есепті шешу қиын емес. Екі ақ жол. Сұрақ болса комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.